Қайырлы таң. Эфирде сіздермен бірге жаңа күн ақпараттық танымдық бағдарламасы. Және студиямыздың қонағы заңгер Орынғазы Жаболдинов. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, рахмет. Аға, қорғаушылар. Қорғаушылардың тегін көмегін қандай жандарға ұсынуға болады? Және оны қандай адамдар тұтына алады? Сол туралы бізге мағлұмат берсеңіз. Қазақстан Республикасының адвокат қызмет туралы заңының 6-шы бабымен реттеліп кеткен. Онда үш санатқа бөледі. Қандай адамдар, қандай тұлғалар заңды көмекті тегін алу мүмкіндігі бар екендігі туралы. Ол бірінші санаты асыраушысынан айырылған, немесе жұмыс бойынша мүгедек болған, басқа да зиян келтірілген адамдар, сол зиянды өтеу бойынша, істер бойынша. Немесе Ұлы Отан екінші санаты, екінші Ұлы Отан соғысының қатысушылары, ардагерлері, бірінші екінші топ мүрде мүгедектері, немесе жасы бойынша зейнетке шыққан тұлғалар, және де мерзімдік әскери тұлғалар, әскери қызметкерлер. Осындай, ал үшінші тарабы ол әлемет төндіріс істер бойынша, немесе зейне тақтағайында істер бойынша, немесе кәмелетке толмаған балалардың, солардың істерін қорғау бойынша істерді негізі тегін ретте қаралу керек. Орынғазаға, жалпы көрермендердің сұранысы бойынша жол полициясының қызметкерлерінің таққан айыбына жүргізушілер қалай қарау керек? Егер де мен жол полициясы ұстаған болса, олардың таққан айыбына мен қарсымын. Сол уақытта мен адвокаттың тегін қызметіне жүгіне аламын ба? Сіз жаңағы үш категорияның біреуіне жатпайтын болсаңыз, сізде ешқандай тегін қызмет болмайды. Менің білуімше, сіз әскери қызметкер емессіз. Зейнетақы жасына жеткен жоқсыз. Алла тағаланың сағасы, енді біздің әжелеріміз сағыз болса, оған қатысқан жоқсыз. Соған қарағанда сіздің ондай тегін қызметке құқығыңыз жоқ сияқты. Көлік жүргізу үшін сонда мен жаңағы санаттарға жататын адамдар болатын болса, тегін адвокаттық қызметке жүгінуге толық құқықтар бар. Адвокаттың тегін қызметін біз пайдаландық дейік, бірақ сол мемлекет тарапынан жаңа жасалған жұмыс үшін адвокат бір сияқы көмек, немесе сияқы ақшалай қаржы ала ма? Жалпы төлене ме сол? Тегін деп аталғанымен ол жаңағы көмек көрсетілген адамға тегін болады. А мемлекет тарапына ол тегін болмайды. Заңмен реттеліп кеткен әртүрлі өзінің бағамдары бар жұмыс санатына байланысты. Соны бюджеттен адвокаттар баяндамаларын жасап, сол баяндаманың негізінде ай соңында ма, жоқ немесе жарты жылдық соңында ма бюджеттен алып тұрады ақыларын. Бәрекелді, өте керемет деп ойлаймын. Иә, тамаша. Орынғазаға сізге үлкен рахмет, уақытыңызды бөліп келгеніңізге және сіздің берген бүгінгі ақыл кеңестеріңіздің барлығы көрермендеріміздің пайдасына жарайды деп деген сенімдеміз. Ал хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.